Қырандай күшті, сауысқандай сақ. Бұл теңеуге ел қорғандары саналатын шекарашылар лайықты. Олар демалыс пен мереке дегенді білмейді. Басты міндеттері артта тұрған тәуелсіз елдің қалың халықтың тыныштығының бұзылуына жол бермеу. Елімізде 18-ші тамыз шекарашылар күні. Биыл бұл қызметтің құрылғанына 32 жыл. Осыған орай облыс орталығында құттықтау айтылып, шапалақ соғылған салтанатты шара өтті. Жиында ондаған маман түрлі дәрежедегі марапатқа ие болды. Өңір Ресеймен шектесе, шекарашыларға 1249 шақырымды қызғыштай қорғау жүктілген. Бұл тұрғыда тепсе, темір үзер, терескеліктер жалғыз өңірдің ғана емес, күллі елдің амандығы жолында тер төгуде. Ел шебін шекарасын қорғау, бұл абыройлы іс деп білем өзім. Біздің шекарашылардың әрбіреуін батырмен батырлыққа теңеуге болады. Күн түн демей, көз ілмей шекара шебін шегендеп отырып, қорғап отыр. Сондай-ақ қазіргі таңда әртүрлі алдыңғы шептегі инновациялық технологиялар енгізілген, әртүрлі техникалық құралдармен жабдықталған, оның барлығын біздің әскери қызметшілер меңгерген. Шекарашылар күніне арналған салтанатты шара мерекелік концертпен жалғасын тапты. Байболат Бектемірұлы, Шерняз Иманов, МТРК.